Шымкент қаласы денсаулық сақтау басқармасына қарасты диагностикалық орталықтың зертханасы елімізде үздік атанды. Ағымдағы жылдың 42 айында Астана қаласында өткен республикалық форумда аталған орталықтың зертханасы үздік зертхана номинациясы бойынша марапатталды. Заманауи жабдықтар микробиологиялық және аналитикалық зертхана жұмысына тың серпін береді. Айтуларынша, бұл жабдықтар зертханалық талдау жұмыстарын жеңілдетіп, дәлме-дәл көрсеткішті анықтауға таптырмас мүмкіндік. Салаға жауаптылар заманауи медициналық жабдықтар аз уақытта мыңдаған адамның өмірін жақсартып, денсаулығын түзеуге көп көмегін тигізетінін айтады. Жалпы анализ түрлері қалалық диагностика орталықтандырылған медициналық зертханасында анализдің түрлері 350 түрден асып кетті уже, жалпы 400-ге жуықтап қалды. Анализ, жалпы анализдің түрлері де бізде бірінші емханалардан келеді, қалалық емханалар бізге алып келеді, солармен жұмыс жасаймыз. Және де өзімізге келіп тапсыратын науқастар бар, солармен таңертеңгі өзімізге келеді, өзіміздің қызметкерлер бар. Яғни медсестралар, елер жақсы қабылдап, анализдерін алып, бізге алып келеді. Бізде жылдан жылға, мысалы, новый анализаторлар бар ғой, жаңадан соңғы заман талаптарына сай қызмет жасайтын анализаторлармен жұмыс жасаймыз. Так, жақында бізге Cobus Pro деген, Cobus 8000, яғни Pro деген биохимический ИХЛ жалпы анализатор келді. Шымкент қаласы бойынша ол бізде үшінші анализатор, алдын екеуі келген, ал бізге үшіншісі болып келді. Ол өте сапалы. Әрі жылдам жұмыс жасайтын анализатор, қазір таңда сол анализатор келді. Диагностикалық орталықтағы зертхана халықаралық стандарт жүйесі бойынша жұмыс істейді. Бұл үшін зертхана медициналық зертханалардың сапасы мен құзыреттілігіне қойылатын талаптарды белгілейтін IOS 151-89-2015 халықаралық стандарты бойынша аккредиттелген. Сонымен қатар орталықта 350-ден астам зертханалық зерттеу жүргізіледі және СМИЛ-да жанама иммунофлуоресценция әдісін қолдана отырып, жүйелі аутоиммунды аурулардың диагностикасын зерттейді. Біз бірінші халық үшін жасаймыз анализдерді. Орысша айтқанда, мы проводим исследование населению в рамках гарантированного объема бесплатной медицинской помощи и ОСМС. То есть барлық анализдерді ОСМС бойынша и гарантированный объем бойынша біз тегін анализ жасаймыз. Централизованно жасаймыз. Централизованно қандай исследование проводим? Биохимиялық, гематологиялық, цитогистологиялық, ПЦР анализдері, иммунологиялық, серологиялық, общий клиникалық исследования жасаймыз. Қандай исследование? То есть мы гормональный панель, аллергические исследования, онкологические онкомаркеры, маркеры кардиомаркеры, маркеры диабета, маркеры остеопороза, глистные инвазии, то есть құртқа. Паразиттің исследованиялары и барлық инфекцияларды біз иммуноферментный и ИХЛ метод бойынша жасаймыз. Гүлназ Асан, Жансерік Султанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.